НЛП-ның қысқа мерзімді терапиясы арқылы бір сеанста нәтиже алуға болады. Маған келген клиенттің запросы: қорқыныш, көпшіліктің алдында өзін еркін ұстай алмайды, қорқады. Терапия барысында осы НЛП-ның көптеген техникаларын, проработкаларын, терапияларын, басқа да терапияларды қолдану арқылы ол адам өзінің қорқынышын жеңді. Келесі күні өзінің жұмысын өте жақсы атқарып, өзінің қорқынышынан арылғанын айтып, алғысын жазған болатын. Бұл жерде айтып кететін жағдай: осы НЛП-ның негізін қалаушы Ричард Бендлер мен Джон Гриндер осы қысқа мерзімді терапияны қолдану арқылы адамдарда өте көптеген тез нәтиже алған. Оған дейін адамдар жылдап осы психологтың көмегіне жүгініп, ұзақ мерзімді осындай жұмыс жасаған. Егер сіз де осындай қысқа мерзімде өзіңіздің уақытыңызды жоғалтпай, тез нәтиже алғыңыз келсе, кез келген запросыңызбен терапияға жазылуға болады. Ол үшін «терапия» сөзін қалдырыңыз және де терапия керек болған достарыңызбен бөлісіңіз, төменде жүрекшені басыңыз.